Қайырлы таң. Қайырлы таң, достар. Бүгін біздің 40 күндік марафонымыздың 9-ші күні. Ондай болса, халқым жиналғанша, кешегі күнді кішкене ғана түсініктеме беріп кетейін. Кеше ғана біз аясаң аяматты, қосылып жатыр қыздар. Аясаң аяматты тақырыпты талқылаған болатынбыз. Көбісі маған айтып жатыр, бірде ақша бер дейсіз, бірде ақша берме дейсіз, нені түсінеміз, нені жасаймыз, бәрі түсініксіз болып кетті деп, иә. Кеше мен осы ақшаны берген кезде, әсіресе қарыз берген кезде, немесе периодты түрде бір адамға, әрдайым бір адамды, үлкен адамды, иә, 25-тен асқан адамды мойынға іліп алып асырап жүру дегеніміз, бұл деген ол адамға масылдық психологияны тәрбиелейміз. Ол адамның өмір сүруге деген қандай да бір тапсырмаларын, қиындықтарын өзіміздің арқамызға артып аламыз. Жүкті өзімізге артып аламыз. Сол кезде жаңағы адам, сіз асырап жүрген, сіз беріп жүрген адам әлсірей береді екен. Ол бір физикалық күш емес, кәдімгі ментально мына өзінің ақша табу және де басқа қабілеті әлсірей береді екен. Сондықтан дауысым естіліп тұрса, жүректеріңізді қойып жіберіңіз. Аха. Содан кейін әңгімені бастайық. Сол үшін, және мен кеше мынандай түсініктемені айтқан болатынмын. Әрдайым адам біреуге ақша беріп жүрген кезде, әсіресе өзінің туысына, немесе өзінің бір жақын адамына ақша беріп жүрген кезде, мына ақша отношениенің бәрін бұзады дейді. Бәрі жақсы еді, бірақ енді осы ақша басталған кезде бүкіл достық та көңіл, және басқа туыстық көңіл бұзылып кетеді дейді. Неліктен? Себебі ақшаны алған адам берген адамды жек көріп кетеді екен, іштей, бессознательно. Иә, неге менде жоқ, ол да бар? Неге мені Құдай бұл адамға алақанымды жайдырып қойды? Неге бұл адам мені әрдайым ақшамды, ақша маған беріп тұрады деген бір іштегі комплексі ол адамға деген қандай жақсы қатынас болса да, кеше мен өзімнің туысым туралы айтқан болатынмын, ол жаңағы ара қатынасты қиындатып жібереді екен. Бір-біріне деген берген адамның қолы ауырады, мен беріп жүрмін, бұл адам неблагодарный дейді, алған адам мен бұл адамнан неге аламын, неге мен бұл адамға жағыныштымын, неге бұл адамда Құдай беріп қойған, неге менде жоқ деген бір жек көру сезім оянады екен. Сондықтан негізі шекаралардың бәрін белгілеп, кімге ақша беру керек, кімге бермеу керек, өзіңіз саналы түрде оймен ойлап, жаңағы өзіңіздің өміріңіздегі проблемаларыңызды бір кішкене ақылмен, парасатпен және жүрекпен бәрін бірге қосып бөлшесеңіздер өте тамаша болады. Ара қатынаста әрдайым жүрекпен ақыл 50-50 жүру керек. Егер де ара қатынасты тек қана ақылмен реттейтін болсаңыз, туыстықты, достық көңілді ақылмен реттейтін болсаңыз, бұл адам маған жаңағы туған күніме баяғыда 500 теңге әкелген, мен де оған 500 теңге апарып беремін. Немесе бұл адам деген маған мынандай-мынандай туыс, ол маған алыс деген секілді ақылмен, оймен ғана реттейтін болсаңыз, ол жерде де жеңіс табады екенсіз. Немесе тек қана жүрекпен жұмыс істеп кетсеңіз 100%. Мен бұл адамға әпкемін, мен бұл адамның туысымын, мен оның бұл проблемасын бәрін мен өзіме артып алуым керек деген кезде тағы да жеңіліс таба алады екенсіз. Сондықтан 50-50, жүрек пен ақылды 50-50 қозғап, жүректен кішкене, иә, жаңағы ақылдан кішкене қосқаныңыз өте тамаша болады. Ал енді ондай болса, бүгінгі сабағымызды бастайық. Негізі мен ана жолдары түрлі қорқыныштардан бастап кеттім. Я қызғаныш, жалқаулық, аямау, аяныштылық, жаңағы түрлі-түрлі жамандықтарды, сонымен кеше дайректі хаттарды, тікелей эфирдің астында хаттарды оқып, қыздардың бәрі шаршап, не болып кетті, бүкіл өмірімді қопарып тастадыңыз, бойымда бүкіл жамандықты қасиеттер табылған секілді өзімді өзім жеп көріп кеттім деген хаттар кездесіп жатыр. Сондықтан бүгін кішкене психологиялық бір әдемі сабақты өтейін деп ойладым. Кішкене сіздердің саналарыңызға бір мына дүйсенбілік санаға кәдімгідей бір ерекше жаңа оқу, жаңа сабақ болсын деп. Ондай болса, бүгін рольдерді анықтаймыз. Иә, біз қандай рольде жүрміз? Біз қандай адамыз, қайдамыз, қайда кетіп бара жатырмыз деген. Басты ручка мен дәптерлеріңізді алып алыңыздар. Әрдайым бұл сабақтар кәдімгідей үлкен вебинар, семинарда отырмын деп елестетіңіз өзіңізді, онлайн болса да. Бұл сабақтардың бәрінің, мен қазір өзім Москвада магистратурада оқып жатырмын, профессорларымнан, ағайларымнан, апайларымнан алған сабақтарым және бұған дейінгі жинаған бүкіл сатып алған, оқыған сабақтарымды тиянақтап сіздерге жүйелеп осы марафонда беріп жатырмын. Сұрақтарын, мынандай үш сұрақ бүгін ең басты бізге жұмыс істейтін, бірақ біз бұл
бір сұрақпен ғана бүгін уақыт жеткенше айналсамыз, келесі сұрақтарды келесі күнге қалдырамыз. Мен енді орысша оқып жатқандықтан менің подсознаниема, менің ішкі дүниеме орысшасы бір жақын келеді. Сол сұрақты қоя салған кезде менде подсознанием фук етіп жұмыс істеп кетеді. Сондықтан бірінші сұрақ «Кто я?», екінші сұрақ «Где я?», үшінші сұрақ «Куда я?». Прям жазып қойыңыздар, «Где я?», бірінші «Кто я?», мен кіммін, екінші «Где я?», мен қайдамын, үшінші «Куда я?», мен қайда кетіп бара жатырмын. Адамның өміріндегі қазіргі бүкіл психоанализ, психотерапия толық өзіңіздің өміріңізге анализ жасап, толық чекап өткізу сіздің өзіңіздің психикаңызды осы үш сұраққа байланысты. Мысалы, сіздер Кореяға барасыздар, немесе бір медцентрға барасыздар, немесе жанда үйдің жанда поликлиникаға барасыздар да, қан тапсырасыз, группа крови, гемоглобин, эритроцит, анау-мынау, мача тапсырасыз, жүрегіңізді КТ-ға жаңағы УЗИ-ға түсіресіз, МРТ-ға түсіресіз, басыңызды түсіресіз. Полностью чекап дейді ғой, мынандай нені өтіп болған кезде сізге мынандай парақшаларды карточкаңызға береді. Сіздің ана жеріңіз мынандай екен, мына жеріңіз мынандай екен, қаныңыз 120 екен, космонавтықтықтай, ана жеріңіз мындай екен деген секілді ақпарат береді де, сізді терапевтке немесе басқа бір гинекологқа жібереді, иә? Сол секілді бүгінгі сіздің мына толық психикаңызды, сіздің жағдайыңыз қандай екенін мына кешегіден бері алдыңғы мысалы 8 күн бойы біз жаман нәрселерді аршып, кішкене де болса мына больницаға приступ ұстап қиналып адам келген кезде бірінші обезболивающий салады, одан кейін бір жаңағы система қойып, қанды тазалайды, бір нәрселер жасайды ғой бірінші медиктер, иә. Тура сол секілді біз 8 күннің ішінде бойдағы қызғанышты, көре алмаушылықты, жалқаулықты, бір жамандықтарды аршып, кішкене сіздердің мына қан тамыр жүйелеріңізге, миларыңызға, саналарыңызға бір қандай да бір процесс жүргіздік, мына тазалау процесіне кішкене. Енді ары қарай тексеруге, ана адам талып жатқан кезде жүгіріп барып оны КТ-ға кіргізсең, ол өліп қалады ғой. Приступ беріп өліп жатқан кезде мына медиктер біледі. Сол үшін бірінші оны приемныйда жатқызып алып, уколдарын салып, обезболивающийін жасап, одан кейін барып жаңағы КТ-сын, УЗИ-ін жасап жатады. Сондықтан бүгінгі біздің сабағымыз сол КТ, сол УЗИ, сол МРТ, бізде не бар екен, біз вообще не істеп жүр екеміз, қай жеріміз қалай қозғалады екен, өмірімізде не бар екен деген. Ең басты сұрақ, мен кіммін? Кто я? Бұл кто я деген сұраққа кәдімгі адамдардың рөлдерін анықтайтын, иә. Егер де ер адам болсаңыз, сіз кімсіз? Ең басты табиғаттың берген, сіз еркексіз, иә, ер азаматсыз. Сіз ағасыз. Ең бірінші бастайық, сіз баласыз ата-анаңызға, иә, сіз ұлсыз. Сіз өзіңіздің бауырларыңызға ағасыз немесе інісіз. Сіз өзіңіздің достарыңызға доссыз, иә, туыстық қатынасын бәрін жазып шығыңыз. Сіз кімге қандай қатынастасыз? Біреуге ағасыз, біреуге інісіз, біреуге бауырсыз, біреуге жездесіз, біреуге күйеу баласыз, біреуге күйеусіз, біреуге әкесіз. Иә, өзіңіздің толық жаңағы мен кіммін деген бастан бастап, о бастан дүниеге келгеннен бастап мен әке шешемнің ұлымын, одан кейінгі бүкіл өзіңіздің мына рөлдеріңізді жазып шығыңыз, прям дәптерге жазып шығыңыз. Одан кейін барып мына қоғамдағы орныңызды жазыңыз, иә. Мысалы, жаңағы мен праймеризге қатысқанда кейбір адамдардың қоғамдағы статустарын оқып аяғына дейін бітпедім. Мысалы, бір адам жазып қойса, академик, бірденке, пәленбай бірденкенің академигі, бірденкенің жаңа қажырлы қайраткері, бірденкенің бірденке орденінің де жаңа лауреаты, бірденке, енді анан мынандай жазып тұрады. Менде Құралай Серікқызы ИПО Ошақбаева кәсіпкер. Сол немесе жаңағы бірақта, сол секілді өзіңіздің статусыңызды жазыңыз, кімсіз, иә. Мысалы, мектепте мұғалімсіз ба, дәрігерсіз ба, хирургсіз ба, жоқ жаңағы трактористсіз ба, жоқ қойшысыз ба, кімсіз? Мысалы, қоғамда қандай қызмет, мамандығыңыз қандай, иә. Сосын жаңағындай өзіңіздің бір жетістіктеріңіз болса, жаңағы қоғам қайраткерімін, осындай медальдің, орденнің иегерімін, осындай алғыс хаттардың иегерімін, осындай бір қызметтерді істедім, қайырымдылық қорым бар, тағы қандай өзіңіздің рөлдеріңізді өзіңіздің өмірде қазір сізден әлемге, қоғамға қандай энергия шығады. Әйелдерге де, иә, қызбын, анамын, әпкемін, сіңілімін, әйелмін, бәрін жазыңыз. Өзіңізді әдемілеп, сипаттап, күштілеп, жа асыл жар, аяулы ана, сүйкімді қарындас, сүйікті әйел,
енді супер фантазияңыз ойнаса, өзіңізді прям жақсы көріп тұрып бәрін жазыңыз. Себебі мына дәптерге не жазылады, соның бәрі орындалады. Сондықтан жаман жазбаңыздар, иә. Жаман болмағанда енді кәдімгі реальный көзқараспен сіз қандай адамсыз, иә? Бірақ жанда сүйкімсіз келінмін деген секілді біреулердің көзімен қарамаңыз, өзіңіздің көзіңізбен қараңыз, иә. Себебі басқа біреулердің көзімен қарасаңыз, сондай бір негативтер шығып кетуі мүмкін. Сондықтан өзіңіздің роліңізді бүгінге жасаңыз. Енді қараңыз. Сіз өз роліңізде жүрсіз бе? Ең басты сұрақ. Ең басты сұрақ негізімен сұрақ қою деген бұл психологияда. Сіз мысалы психологқа барсаңыз, сіз қазір ойлаңыз, что психологта отырсыз, иә? Бұл 1 сағат 40 күн бойы жаңағы марафонның ішінде 40 күн 40 сеанспен бірдей деп ойлаңыз. Және психологқа барған кезде сіз не істейсіз? Жан дүниеңізді бірінші ашып, бәрін 1 сағат бойы аңмайтасыз. Аяқ жанды психолог сізге өзінің жаңағы нелерін, зерттеулерін айтып береді, иә? Сізге деген анализін, сізге деген тапсырмаларын, ары қарай өміріңізге деген сұрақ, тек қана сұрақпен жауап береді. Сонда неге сіздің күйеуіңіз бүйтті, неге сіздің аяғыңыз сүйтті, неге бүйтті деген секілді. Сондықтан бұл жерде сіз кәдімгі психотерапевттің алдында отырмын деп ойлаңыз. Енді жаңағы сұрақ. Сіз өзіңіздің роліңізді ойнап жүрсіз ба? Сіз өзіңіздің мамаңызға ең бірінші, мысалы, қыз бала немесе ұл бала. Сіз өзіңіздің мамаңыздың қызысыз ба? Әжеңіздің немересісіз ба? Сол рольді киіп жүрсіз ба? Сол рольде жүрсіз ба? Баяғыда кішкентай кезімізде бір 5-7 жаста өзімнің де қыздарым сондай, мынадай биік-биік шпилька, мамамның шпилькаларын аяғымызға киіп алып, тықылдап жүргенді қызығатынбыз. Сол бір 10 жаста, 7 жаста бір өскім келе ма, жаңағы мамамыздың шпилька киімін киіп алып, бит-бит-бит. Соны қаз көзіңізге елестетіңіз. Сіз мамаңыздың аяқ киімін киіп жүрген жоқсыз ба? Сіз өзіңіздің бауырларыңызға мама болып кеткен жоқсыз ба? Сіз өзіңіздің анаңызға мама болып кеткен жоқсыз ба? Сіз өзіңіздің әжеңізге әпке болып кеткен жоқсыз ба? Кімнің проблемаларын шешіп жүрсіз? Кімнің өмірінде рөл ойнап жүрсіз? Қандай рөл ойнап жүрсіз? Негізі, мына психологияда ең бірінші ауытқулар қай кезде басталады? Ең бірінші адам өзінің рөлінен шатасып кеткен кезде. Иә? Мысалы, спектакльге барған кезде де әр адам өз рөлін ойнап тұрады ғой. Әркім өзін, мысалы, ойлаңыз, жаңағы Тұрандот ханшайым деген немесе осы соңғы Қош махаббат, қандай да бір неге бардыңыз театрға? И қарасаңыз, мысалы, еркек әйелді, әйел еркекті ойлап бәрі шатасып кетсе не болады? Спектакльдің қорасы шығады. Сол секілді сіздің өміріңізде қорасы шығып жүруінің ең басты, ең бірінші симптомы адам өзінің рөлінен ауысып кеткен кезде. Иә? Немесе семьяда. Семьяда күйеуіңіздің көзімен қараңыз. Күйеуіңіздің көзіне сіз кімсіз? Әйел, нағыз асыл жарсыз ба? Әйелсіз ба, иә? Әлде роліңіз ауысып кетіп, күйеуіңізге директор школы, немесе классный руководитель, немесе завучсыз ба? Күйеуіңіздің көзімен өзіңізге бүйтіп қарап көріңізші. Қолыңызға указканы алып алған, тықылдаған, неге сен осы аяқ киімді киесің, неге сен осы ақша таппайсың, вообще сен кімсің? Күйеуіңіздің алдында сіз завуч болып, немесе мектептегі жаңағы оқытушысы, тәрбиелеу, кейбіреулер вообще детсадтағы воспитатель болып кетеді. Мен осы қыздармен сөйлескен кезде айтады, мама, не то что директор школы дейді, не то что классный руководитель, мен вообще садиктағы воспитатель болып кеттім дейді. Мен күйеуіме дейді күнделікті амен бұны үйрететін кәдімгі жаңағы мектептегі бастауыш мектептің мұғалімі болып кеттім дейді да, иә. Қараңыздар, біреудің 50-ге келген, біреудің 40-қа келген баласын сіз тәрбиелеушісіз, егер де роліңіз ауысып кетсе, иә, сондай болып кетсеңіз. Сондықтан адам, әйел адамда, ер адамда әркім өз рөлінде ойнау керек. Өмірлік ролің шатасқан кезде сенде мына психотерапияның, нағыз психологтың, жаңа кейде вообще психбольницаның пациенті болып кетесің. Сондықтан өз роліңді ана 50-ге келген еркек не істеп атса да, білген вообще шешініп далада көшеде жүгіріп жүрсе де, сен оған күліп қарап отырмын, мен сенің әйеліңмін. Білмеймін, қаяқтан күш табасыздар. Ол тек қана бір мына адамның өзінің ақылы толысқан кезде, ол көпсі ойлайды, ойбай, ол деген төшекке тіріліп шықса, елдер айтады ғой, ана құралайдың күйеуі көшеде жүр екен, ана біреудің несі, әкесі неде жүр екен, мен одан ұялам ғой, мен оны дырылдатып үйге әкелемін де тәрбиелеймін ғой, әй, киіміңді ки, далаға тіріліп шықпа деп дейді. 40-қа келген, 30-ға келген, 50-ге келген талақтай еркекті біреудің баласын тәрбиелеуге күш жетпейді. Себебі сіз оны туған жоқсыз. Просто оны надо это запомнить. Әйел адам қалай болады? Әйел адам мына
Шахризаттың «Мың бір түн» деген ертегісін оқыңыздаршы. Немесе осы YouTube-та да бар, тыңдаңыздар. Негізі соны кішкене ғана айта кетейін. Шахризат «Мың бір түн» ертегісінің негізгі ойы былай. Хан болады, өте бір әдемі әйелі болады. Сосын ол әйел бір күні хан жорыққа шыққан кезде өзінің уәзірімен измиянт етеді. Хан біраз жерге жорыққа шығады да қайтып бір нәрсесін ұмытып, ханшасын жаңағы екеуін төсек тұстап алады. Сөйтеді, уәзірінің де басын жуады, ханшаның да басын жуады. Содан кейін хан өте қатты ренжиді. Мен ойлаймын, мен депрессияға түсіп кетеді, стресске түсіп кетеді. Ол жерде ол кезде психолог жоқ, ол кезде құралай жоқ, сонымен не істейді? Мен кашлемін. Мен не кішкене естілмей қалды ғой деймін, мен интернетім не болып кетті. Жазыңыздаршы, сіздерге естіліп тұр ма? Нені? Жаз естілді деп, дұрыс естілді десеңіздер, мен арғай сөйлей беремін. Себебі менде мына өшіп қалды бір түрлі болып. Жүректер емес, просто естілді ма? Соны жазыңыздар, естілді иә деп. Мен мына қолдардан нелерден түсінбей тұрмын. Естіліп тұр ғой, иә, дауысым естіліп тұр ғой, самың қылаң сөйлеп атқан. 2000 теңге тұр соны ала ғой. Былай болса естіліп деген сөз ғой, иә, болды онда. Сіздер жазуға ермесіздер ғой. Қатып жатыр дейді. Қазір естіліп тұр ма? Қазір мен сөйлеп жатқан сөзім естіліп тұр ма? Тәрін алып кетші, пожалуйста, тамақ ішесің. Бірақ мен бүгін тамақ тұрып жүрмін. Жарайды, қазір естілді, қатты дейді. Плюс болды ма, иә, осылай иә деп, иә естіліп деңіздер болды онда. Сонда жаңағы хан айтады, бүкіл патшалықтағы елдегі күнделікті маған бір қызды әкелесіңдер дейді. Жаңағы видимо психологически өте қатты бір депрессияға неге түсіп кеткен ғой енді андай не дейді, патология болып кеткен ғой миында. Сонымен ол алады да ана қызды өлтіреді. Бір түн қонады, ертесі күні өлтіреді. Сөйтіп бір қараса бүкіл елдегі қыздардың барлығын жаңағы хан сөйтіп өлтіріп жатады. Сол кезде бір күні кезек Шахризадаға келеді. Шахризада өзі сондай бір ақылды, парасатты қыз. Түнде жатады да, ертең таңертең өледі, өлетінін біледі. Сонымен жатады да, хан жаңағы ханға ертек айтып бастайды. Таң ата берген кезде жаңа ертегісінің жалғасы бітпей қалады. Әдемі сонда ертек айтады. Сол кезде хан таң атады да, хан өзі іште елтеді. Мына ертегінің жалғасы болмай қалды ғой, айт айт жалғасын деп. Хан ием таң атты, мен енді ертең түнде айтам бұл әңгімені, ертегімді деген кезде. Сөйтіп хан жарайды дейді да, жұмысын істейді, кешке қарай келеді да қайтадан Шахризадан ертегісін істейді. Сөйтіп мың бір түн бойы Шахризада бір ертегісі бір ертегіге, бір ертегісі бір ертегіге жалғасып кете береді. Сөйтіп мың бірінші түні ертегісі біткен кезде хан оны өлтірейін десе уже міне 2-3 жылдай өтіп кеткен, балалар туылған, уже ол әйелі болып кеткен. Сонымен сөйтіп Шахризада өзінің ақылдығымен, парасаттығымен елдегі қыздардың өмірін және өзінің өмірін сақтаған екен. Енді егер де сіз әйел ролінен ауытқып кетіп жүрсеңіз, жаңағындай мама, әже, воспитатель садика, директор школы, әйтеуір бірдеңке болып жүрсеңіз, дереу, дереу өзіңіздің өміріңізді сақтауға, балаларыңыздың өмірін сақтауға, ше елдегі Шахризада сияқты елдегі басқа адамдардың өмірін сақтау үшін дереу Шахризада болуымыз керек, иә. Жаңағындай қаһарлы ханның өзін ертегісімен еліткен Шахризада сияқты кәдімгідей ертегіңізбен, әдемілігіңізбен, ақылыңызбен, парасаттығыңызбен. Мен осы жерде жаңағы әрдайым сүйкімді келіншек, сүйікті әйел деген аффирмацияны көп айтамын. Себебі кезінде мен де осындай ақылды керемет болып туылған жоқпын. Мен де мама болып кеткен кездерім бар. Мен де вообще воспитатель садика, директор школы, жаңағы білмеймін кім тока болып кетпедім, консьержка, жаңағы не дейді андай домоработница, қандай менде рольдер болған жоқ. Әйтеуір құдайға шүкір осы психоанализдің, психотерапияның арқасында, өзіме түрлі жаңағы отработкалардың арқасында қайтадан әйтеуір қайралаңдап жүріп орныма қайтадан келіп, ей мен мамамын ба? Мынандай 40-қа келген, 30-ға келген еркектің мен мамасымын ба? Мен өзімнің алты балам бар, айналайын, сені тәрбиелемек тұрмақ деген секілді өзімнің қайтадан ойыма келіп, осы жерде жаңағы сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Күндіз кейде мына жаның ашып кетеді, мына жерден бірдеңке бұрқанып кетеді, бірдеңкені айтқың келіп тұрады, иә, осы тарс еткізіп жаңағы қолыңа указканы алып әйхай деп жаңағы бүйтпегенде бүйтті керек деген секілді жаңағы арқаң ұстап кетеді ғой. Сол кездерде ішімнен вдох выдох, люблю, благодарю, сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Мен кіммін деген сұрақ міне. Мен сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін, иә. Вот бүкіл менің жаңағы директорлық, жаңағы не дейді мынандай воспитательный бүкіл процестерімнің бәрі бүйтіп отырады ішімде. Мен Шахризадамын, мен сүйкімді келіншек, мына адамның қасында мен сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін.
сүйікті әйел болғым келе ма, онда успокойся, құралай. Онда жаңағы завучтың указкасын лақтыр, директордың таяғын лақтыр, жаңағы воспитательдің борын лақтыр, все, сүйікті келіншек, сүйікті әйелсің, мына біз деген жауапкершіліктің бәрін арқамызға артып алып, бүкіл өмірімізді жаңа біреулердің жүгін артын алып, өзім деп өгіз болып кетеді екенбіз. Бұл тақырыпты мен енді 7 жыл бойы айтып келе жатырмын, негізі күйеу мен әйелдің арасында қатынасты, иә, может енді қазір біреулер ренжитін шығар, осы мынадай ел майын ағызып біттің деп. Негізі біз жанында еркектің бойындағы оның жауапкершілігін, оның атқаратын қызметтерін өзімізге алып алады екенбіз да, одан кейін бір күні қарасақ біз әйел емес еркек, сол үйдегі әйел емес күйеу, сол үйдің папа, мамасы емес жаңа папасы болып кетеді екенбіз, иә. Әйел өзінің бір рөлінен шыққан кезде не істейді? Даже мына физика реакция береді, иә. Төс кеудемен проблемалар болады, жатырмен проблемалар болады, уже кейбіреулердің тіпті жатырын да алып тастап жатады. Неге? Саған құдай айтады да, сен еркексің ғой, зачем саған жатыр, зачем саған кеуде. Түрлі мастопатия, түрлі жатырдағы бүкіл инфекция, бүкіл қандай да бір нәрсе, сіз сүйкімді келіншек болмай қалған кезде, сіз сүйікті әйел болмай қалған кезде, сіз вообще әйел болмай қалған кезде сондай процестер өзі басталады. Адам уже шашы да мына жерден қиылады, уже мен еркекпін, мен өгізбін деген жаңағыдай. Өгіз деген ол сиырдың еркегі, иә, кешіріңіздер, енді осындай нәрсе айтқанмын. Сондықтан бір ақ күнде қайтадан, иә, құралайды ести салып, бірақ күнде жаңа рольдерді тарс еткізіп ауыстырып тастауға болмайды. Мына семья деген үлкен кемеде, отбасы деген кемеде жаңағындай аударылып кетуі мүмкін. Мысалы сіз штурвалды алып, ой ай хой шауып келе жатсыз, иә, өгіз болып жаңағы өкіріп келе жатсыз, баланың жаңағы институттың оқуын сіз төлеп келе жатсыз, балалардың бірдеңкесін, киімдерді салып келе жатсыз, күйеуіңіз артта, бәрін мойынға салып. Мына негізі мойынның аурулары психосоматикасын көп сұрайды. Бұл арқаға көп адамдарды отырғызып алғаннан. Бастың ауруы да сол. Бас өзінен өзі непонятно аура берсе, түсініксіз. Больницаға барасың, басың нормально, МРТ-ға түсесің, басың нормально, бірақ просто ана апам айтады, ол сақинам ұстап тұр деп. Сол сақинаң ұстап тұрса, сақина деген сол мына қолдағы сақинаның басқа тағы бағымен бірдей болып, мына жерге сақина ұсталынып, все, басың ауырады. Себебі сен басқалардың жүгін арқаңа асып алып, андай өгіз болып өкіріп келе жатсың, ой мен бәрін қатырамын, мен солдатпын, мен еркекпін, мен еркекпін. Сол кезде жаңағы еркегің екінші планға ауысады да, сонымен ол деген ана жақта жіп тізі жерде сенің жеркеңде отырады. Сондықтан бүгін мен құралай ойбай рольдерді ауыстырды деп штурвалды мына артта отырған еркекке бере салсаңыз не істейді? Кеме авария болады. Себебі ол 4-5 жылдан бері, мүмкін 10 жылдан бері ешқашан рульді қолына ұстап көрмеген. Вообще рульді қолына ұстамаған кішкентай, мысалы мен таңатыма ма талантыма берсең не болады? Бірінші стопқа барып соғылады, иә. Бірінші жаңа баланың студенттің ақшасы төленбей қалады, немесе квартира төленбей қалады, немесе кредит төленбей қалады, бітті бәтима. Сонымен не істейсіңдер? Құралайды жек көрмейсің, семинарына барып едің деп ертең маған сосын мынандай қылдырып сала құлаш комментарий жазасыздар, иә. Бұл жерде не істейміз? Бұл жерде әстен уже түсіндік, иә. Бірінші түсінеміз, что біз шынымен еркек болып кеттік, ойбу деген. Одан кейін екінші не істейміз? Қабылдаймыз, ойбу жаңағы жарайды енді мен еркекпін, әйел күйеу үйдегі ана кісі деп бәрін қабылдаймыз, түсінеміз. Одан кейін кешіреміз бірінші өзімізді. Адам мына психоанализ жасаған кезде кешегі қызғаныш, көре алмаушылық, қандай да бір сезімдерді бастаған кезде адамдар өзінен өзі өзін жек көріп кетеді екен. Ойбай мен көре алмайды екенмін, ойбай мен деген жаман сұрқия, вообще сұмдық әйел екенмін деп өзін өзін жек көріп кетеді, иә. Негізі психологияда ең бірінші нәрсе өзіңді кешіру, өзіңді қабылдау. Адам өзін кешіре алған адам әрдайым айналасын кешіретін болады, иә. Ну солай болып қалды, маған ешкім түсіндірген жоқ. Мен кезінде ата анам осылай тәрбиеледі, менің күйеуім сондай попался, бірақ енді ары қарай өмір сүру керек бірдеңке қылып, иә. Ажырасып кету не вариант? Егер де тура қазір осы менің сабағымды оқып ажырасам деген бір сондай состояниеде тұрсаңыз, 40 күнге дейін шыдай тұрыңыз. Азақ қалды, бүгін 9-ші күн, 31 күн қалды, иә. Ровно бір ай қалды ғой, ровно бір айдан кейін ақырындап көресіз. Ажырасу, сындыру, бөлу ол оп-оңай, иә. Ал керісінше оны құрау өте қиын. Сондықтан жаңағы кішкене тоқтай тұрыңыз, өзіңізге стоп, осы көрейін, осы бір ай бойы мына қыз бірдеңке айтады, соны көрейін, сосын өзімді өзім қопарып, өзіммен өзім айналысып, одан кейін барып ажырасуды көрермін деп. Сондықтан енді рольдер туралы айтып жатқанмын, иә. Кто я? Күні бойы бүгін өзіңізге сұрақ қойыңыз, вообще мен кіммін? Мен күні бойы емес, мен өмір бақи осы сұрақты қоямын өзіме. Қалай бірінші күннен осыны оқыдым? Себебі мамамның қасында отырғанда
кто яны қоймасам, вообще мен қызым ба, мен кіммін? Мен мына жерде мамам ба, мына жерде кім болып кеттім өзі? Рольдерді ауысып кету өте оңай. Себебі біздің өмірімізде манипуляторлар өте көп. Манипуляторлар ол біздің мамамыздан басталады, әжемізден басталады. Жаңағындай айналада күйеу де манипулятор, бала да манипулятор. Негізі мына манипуляцияға біз көбінесе мықты адамдар айналадағы манипуляторларға түсіп кетіп жатады. Я сіз егер осы өгіз болып жаңадай мықты болып өкіріп келе жатсаңыз, демек сіз манипуляторларға көп алданып қалғансыз, көп түсіп қалғансыз. Бұл жағдайда жаңағы маманы бір жаққа, күйеуді бір жаққа тебу емес, іштей түсіну, қабылдау және әр адамның шекарасын. Мен бірінші күн айтқан мына шеңбер бар адамның энергетикалық шеңбер бар, иә? Адамдарды өзіңнің энергетикалық шеңберіне тек қана жаңағы дұғаңда да тілегіңде де тек жақсы адамдар келсін және жүрегіңе махаббатты көбейте берген кезде. Кеше маған жаңа сұрақ қойыңыз десем, сізді көрсем жек көретін абысынымды көрем дейді. До того ол шеңбері уже қысқарып кеткен, бүйтіп любой адамнан уже жек көретін абысынын көреді, уже құралайдың өзінің бетінен жек көретін абысынын көреді. Сондықтан егер де сол жек көру процесі сізде көбейіп кетсе, негатив, қызғаныш, жаңағы жек көру, адамдарды қабылдау көбейіп кеткен кезде адам шеңбері мына жерінде тұрады. Уже соның жек көретін адамдарын любой жерден уже ана подвох іздеп тұрады да, любой адамның бетінен сен жек көретін адамың тұрады. Ал чем больше сен өзіңнің жүрегіңді, мейіріміңді, махаббатыңды, шеңберіңді кеңейткен сайын, егер мен айтып жатқанымды түсінбей болсаңыздар, бірінші күннен бастап сабақтарды қайттан бір тыңдап келіңіздер. Бүгін ғана қосылдым, енді не қатыса алмаймын ба дегендерге қатыса аласыздар. 8 сабақты спокойно ана YouTube-тан барып көріп, астына комментарий жазып, сұрақтарыңызды жазып кетсеңіздер, мен бәрін оқимын, бәрін қарап отырмын. Instagram-да да барлық сұрақтарды қарап отырмын. Сондықтан өздеріңізбен айналысу ешқашан келмейміз. Даже 40 күн біткен кезде де сол 40 күннің эфирі сақталып тұрады. Бірінші күннен бастап ақырындап тыңдап, тапсырмаларды орындап, өзіңмен өзің арпалыспасаң, айнала сенмен алысып кетеді. Иә? Өзіңмен өзің айналыспасаң, осыны прямо жазып алыңыздар, жаттап алыңыздар. Адам өзімен өзі айналыспаса, айналадағы адамдар сенмен алысып кетеді. Адам өз жоспарымен жүрмесе, өзінің ішкі жоспарымен жүрмесе, айналадағы адамдардың жоспарымен жүріп кетеді. Иә? Біреудің тұр деген жерінде тұрып кетеді. Біреудің жаңағы моншаға түсіп келмесе, бар түс десе түсіп атасың, шық моншадан десе шығып атасың деген секілді сондай бір мысалдармен сізге түсіндіріп жатырмын. Сондықтан жаңағындай адам саналы түрде, иә, дұрыс шешім қабылдап, өзін өзі мықты қылудың барлығы осы психологияға келіп тіреледі. Енді жаңа рольдер. Қай жерде болмасын өзіңізге сұрақ қойып отырыңыз. Ара қатынаста кез келген, біз енді адамның күні адам мен айналада, айналаңдар қоршаған біздің адамдар, досыңыздың, құрбыңыздың жанында отырсыз ба? Мен кіммін? Мен кіммін? Кейбір подружкалар бар, бүкіл әлемге психолог болып кетеді. Құрбы, құрбыларының өмірін, проблемасын шешіп, кредиттарын төлеп, біреулерге кредит алып беріп, ойланыңыз. Подружкаңыз жылап, манипулятор ғой енді ол, келеді жылап, еңіреп, ойбай өліп бара жатыр, маған кредит алып беріп жүр, Каспиге жүре қал, мә, сала қал, телефоныңнан ала қал деді. Сол кезде сұрақ қойыңыз, мен кіммін? Мен бұл адамға кіммін? Енді достық көңіл іште бәрі дұрыс, бірақ сіз оның проблемасын шешетін, оның күйеуісіз ба, оның шешесісіз ба, оның жаңағындай бір жауапкершілік алған бір несі ма? Иә, мына достық көңілді негізі көп жағдайда ақша құртады. Сондықтан ең бірінші осы сұрақты қойған кезде өзі ответ ақырындап келеді, жаңағындай жалп етіп жүгіріп барып оның проблемасын шешетін жаңағы біреу болмай, кәдімгі өзіңіздің рөліңізбен мен оның құрбысымын. Немесе кейбір құрбылар бар, жаңағындай шынымен біреудің өміріне психолог болып кіріп алады да, жаңағы адам жылап кешегідей аяп адамды, иә, кеше мен айттым ғой, аясаң аяма. Аяп жаңағы адамға ақыл айтып, бұл немене күйеу сенің, түк істемейді, ана менің күйеуімді қарашы, таңнан кешке дейін жұмыста істейді. Ән қара, құралайдың күйеуі 27 жыл болды темір жолда жұмыс істеп келе жатыр, қандай еңбекқор, темекі тартпай, дарақ ішпейді, сенің күйеуің масқара, бітті. Одан кейін өзі әрең отқан адамның, әйелдің не істейді? Боғы бұзылады. Қазақта сөз ғой, боғым бұзылып отыр деп, иә, енді жаман сөз болса да айтайын. Адам деген өзі әп әдемі күйеуімен өмір сүріп жүрген, просто алды да аянышты режимге кіріп кетті, өзін жертва режимге кіріп кетті, иә, өзін өзі аяп кетті. Ол өзін өзі аяп жүрген адам сенің қасыңа келген кезде жаңағы, немесе мамалар сондай бір психолог болып кетеді қыздарына, иә, ойбай болды, мына күйеу бала оңбаған, все, кет, болды, кет, тұрма бұнымен, мына қарашы түк те таппайды. Бірақ негізі өзі байғұс тауып жүрген біреу, иә, күнде памперсімен бір булка нанын, окорочкасын көтеріп келіп, немене ол соғым соймайды, елдің ғана қарандарына, елдің күйеуі, құралайдың күйеуі соғым сойып қойды, не деген сұмдық дейді. Бітті. Өзі әп әдемі отырған, окорочкасын жеп отырған әйел не істейді? Боғы бұзылады. Боғы бұзылады да өзі жаңағы, бұл жерде мамаңыз сіздің жаңағы рөлін ауыстырып алып тұр, иә, мама ретінде батасын беріп, тілегін тілеп, осы екі жас тұрып кетсе екен, осы екі жас бақытты болып кетсін деп, өзі мама болып тіп тыныш, қолынан келетін түгі жоқ кейбір мамалардың, иә, беретін түгі жоқ. Туыстың, қазақ өте күшті айтқан ғой,
туыс деген жоқ болса көре алмайды, бар болса бере алмайды деп, ой, не сондай. Сондықтан мына өзінің беретін түгі жоқ, өзінің проблемасын шешіп тастайын десе шеше алмайды. Иә? Өзінің өмірін дұрыстап сүре алмаған, енді біреулердің өміріне психолог болады. Адам бірінші өз өміріне психолог болып алу керек. Негізі қазақта маған мана психолог деген не деп баяғыда 5 жыл бұрын миымды жейтін осы, мен қазаққа психологияны алып келем, мен қоғамды өзгертем. Баяғыда шәкәрімде психолог болған, абайда психолог, каждый қазақ психолог болған, каждый отбасында бір ана психолог болып отырған, бізде қазір бәрі психолог болу керек деп мен ана айғайлап 15-ші жыл шақырып келген кезде бәрі айтатын, ол не психолог деген не, біз психпыз ба деп. Қазір шүкір енді қыздар көбейіп жатыр, бірақ қазір әрбір отбасында бір отанасы психолог болып отса керемет. Каждый қазақ өзіне психолог болса, өзінің мына психологиясын дұрыстап алса, ол жұ басқа біреулердің рөліне кірмейді. Басқа біреулердің өмірі оған вообще, маған мысалы, басқа біреулердің өмірі вообще қызық емес. Не жеп жатыр, не ішіп жатыр, мен айттым ғой, мен жаңа туыстарым, қайын жұртым көшеге тыржалаңаш шығып алып, киімдерін шешіп алып, бастарына жалауып жүрсе де маған бәрібір. Мен мына жерде тек олар үшін дұға тілеп отырамын. Я Аллам, естілік қыла көр, естерін кіргізе көр. Мен бауырларым ана жақта не болып жатыр маған? Я Аллам, я Аллам, өмірлерін мәнді қыла көр, сәнді қыла көр. Тек қана себебі мен өзім дұрысталған кезде жан жақта адамдар қарайды маған. Мә, құралай, сен күшті болып кетіпсің ғой, жүрші бізге де айтшы деп. Сосын оларға өзімнің құралдарымды, мә мына ғажап дәптерді толтыр, мә мына блокноттарға жаз, мә мына психологқа бар, мә мынаны оқы, менің немді оқы деген секілді нәрселерді, құралдарды беру арқылы қана мен олардың өмірлеріне қандай да бір жақсылықты әкеле аламын. Даже жаңағы балық берме, қармақ бер дейді ғой, даже жаным ашып тұрса да, ол адамды аяп тұрсам да, мен оған қармақ беруге тырысамын. Себебі жаңағыдай балық бере берсең, ол деген балықтай болып семіріп алады да, ертең оның өмірінде өзінің жаңағы бір әлсіздігі күшейе беретін болады. Сондықтан өзімізге психолог боламыз, өзімізге. Иә, жаңағындай мен айттым ғой, басқа адамдар не істеп жатыр маған бәрібір. Не істеп жатыр, бүлініп жатыр ма, нетіп жатыр? Себебі мен егер де шамам жетіп жатса, оның өмірін тарсылдатып қойып беруге, иә, оның өмірін шамам жетіп жатса, пожалуйста, барып жаңа үйін алып беріп, оның проблемасын шешіп беріп, бүкіл менен артылып, семьямнан артылып бір керемет болып жатсам, мархабат. Ал енді түкке шамам жетпесе, не мен оның өмірін шеше алмасам, не оның проблемасын, не онымен жұмысқа, жаңағы жұмысын, бір бизнесіне көмектесе алмасам, оны былшылдап бәрі бап, мен өзім миымның екі сызығымен жаңағы айтады ғой, с двумя извилинами, иә, оны барып өз өмірімді түсіре алмай жүріп, барып біреудің өмірін жаңағы қыртып кету деген. Немесе кейбіреулер бар жаңағындай құралай танушы, жаңағы ене танушы, әпке танушы, жезде танушы болып кететін, иә, бір жездесінің артына түседі да, мен жездем деген мынандай деп, ана әпкесімен бірге сол жезде танушы болып кетеді, оның арттағы құрттарын зерттеп, ол не істеп қойды, ол ана жерде 2015 жылы осындай нәрсе айтқан, ол жаңағы сен үйленіп жатқан кезде құдалыққа мынандай әкелмеген. Жаңағы жезде танушы, ене танушы, келін танушы болып кетпейміз, өзімізді танимыз. Өзіңнен артылып, өзіңді танып, өзің бір супер қоғам қайраткері, академик, профессор, министр, осы бір бизнесмен керемет болып кеттің ба, өнер танушы, өнер табушы боламыз. Сонда сен халыққа пайдаң көбірек болады, сонда сен мына өмірге айналаға көбірек болады. Сол үшін жаңа рольдерді ауыстырып алмаймыз. Рольдер өте маңызды. Кімнің жанында отырсаңыз да, мен кіммін деген сұраққа мықтап тұрып жауап беріңіз, және әрбір өзіңіздің жаңағы роліңізге аффирмация жазып алыңыз. Мысалы, ақылды қарындаспын, иә, мысалы ерке қарындаспын ағаңызға, мамаңызға жаңағы сүйкімді қызбын, күйеуіңізге сүйікті әйел, сүйкімді келіншекпін. Кәдімгі әрбір роліңізға, иә, жұмыста да, ол жұмыс деген енді вообще бір тұман бітіп жатқан, иә, жұмысқа кіріп алады да адамдар, ой, бір жаңағы бастық болып кетеді ғой, қарапайым охранник есіктің алдында отырған, мына біздің бастық вообще тупой, қолына вообще іс келмейді, өзі охранник. Негізі Омар Жәлелдің мынандай сөзі бар, охранник кім бола алады дейді, күзетші, ол жаңағы ит. Итті любой жерге байлап қойсаң, жаңағы өзінің үйіне кіргізбейді апалып, иә. Базарда жүкті кім таси алады дейді, жүкті вообще арбаны кім айдай алады дейді, есек. Есекке арбаны байлап қойсаң айдайды дейді. Сонда мына күзетшілермен арба айдайтын, жаңағы құр айдап жүретін адамның миының дәрежесі сондай жануардың дәрежесінде дейді. Мен бірінші рет Омар Жәлелдің семинарында ананы естіген кезде
қара қазан біздің қазақтың еркектері толып отыр және біреудің мына жерде охрана секьюрити деген жазып тұр мен ойладым мына омар жәлелді қазір бітшін шығарып ұрып кетер ме екен мына жақта деп иә себебі анандай сөзді есту өте қиын бірақ осы сөзді есту керек негізі есті адам есту керек мүмкін қазір мені де тыңдап отырған шығарсыздар иә неге айтады бұндайды это же вообще енді жұмыс жоқ бірдеңке оның бәрі себеп оның бәрі сылтау сондықтан жаңағындай охранник иә енді ол мен бір менсінбей немесе нетіп айтқан жоқпын мен сіздерге кішкене сана оянсыншы деп айтып отырмын иә өзі может охранник емес басқа уже пол жуушы немесе бухгалтер қарапайым үлкен бір компанияда бухгалтер бір жерде бір кабинетте бірдеңкесін санап отырады бірақ сөзіне ерік берсең біздің бастық вообще тупой не киім кие алмайды не сөз сөйлей алмайды вообще қолынан іс келмейді вообще құртты мынаны сонда мен ойлаймын да сен бухгалтерсің немесе охранниксің немесе пол жуушысың сенің рөлің қай жерде статусың қай жерде сен өзің жұмысыңды жақсы атқарып жатсаң құдай сені сол дәрежемен көтере береді бір күні сені қазір басқаның рөліне кіріспей ақ қойшы бастық өз проблемасын өзі шешеді сен өзіңнің мына миыңды басқа бір проблемалармен қатырып аяқтағы бір бастықтың проблемасын шешу жаңағы басқа бірдеңені шешу деген это не твое қазір жаңағы қолыңа дәуірепті алып алып бір жақта жаңағы шапқылаудың қажеті жоқ деген секілді сондықтан жұмыста отырсың ба мен кіммін прям үлкен сұрақ даже холодильниктеріңізге жазып қойсаңыздар болады мен вообще кіммін мен не істеп жүрмін деген иә вообще мен кіммін деген сұраққа адам жауап берсе бұл деген узи мрт уже сенің ішек қарның бәрін көрсетіп береді полностью ішегіңнің ішіндегі бір кішкентай бүйректің ішіндегі кішкентай бір құмды көрсетіп береді мрт жаңағы кт деген иә сол секілді мен кіммін деген сұраққа прям білмеймін үш бет толтырасыз ба бес бет толтырасыз ба бүгін толтырып тұрып әр жағдайда көзіңізге елестетіп мамамның қасында кіммін иә кейбіреулер мысалы мамасының проблемасын шешіп кетеді мамасының үйінде мамасының крышасы ағып кетті мен өте көп қыздарды білемін астанада жұмыс істейді менің көмекшілерім иә 200,000 зарплата алады 160,000 теңгесін мамасына жібереді мамам кредитін төлеу керек мамам көмір алу керек мамам жаңағы ағамды үйлендірейін деп жатыр құдалыққа кетті мен айтамын сен 40,000 теңгеге қалай өмір сүресің астанада бір ай бірдеңке қыламын ана жерге барамын жаңағы бір татьяның үйінде барамын 15,000 үйін жинап беремін ана жерде бір сонда бір жұмысының үстіне 2-3 жұмыс жасап жүреді сонда ол өзінің мамасына мама болып кеткен әлі күйеуге шықпаған 18-де бір гүлі ашылмаған титтай қыздың үстіне 50-дегі 60-дағы еркектер әйелдер фу деп отырып алған мына жақта ана қыз енді дұрыс шығар маманы аяу керек жақсы көру керек бірақ мына 18 бен 25-тің арасында становление личности дейді адамның тұлға ретінде қалыптасуы адамның жаңағыдай мына өмірге өзіне навыктар мастерство өзіне бір шеберлікті өзіне бір ақылдықты парасатты құятын возраст оқудың дамудың өсудің керісінше сол ауылда отырған адамдар ана шоқан уәлихановты абай құнанбаевты жаңағы торайғыровты оқуға білімге жібергендей қат қат жаңағы сиырын сатып қойын сатып балам оқы ағылшының ба мә курсын оқы шеберлік па тігіншілік па мә оқы мә 3,000 теңге ана біреудің семинары екен оқып ал уақытыңды ана бір барып біреудің полын жума керісінше сен қазір студентсің ғой немесе сен жаңағындай оқып жатсың ғой 25-ке әлі толған жоқсың оқы мына отбасылық тренерлер қазір көп иә бизнес тренерлер өте көп ана бар ана қуаныш шоңбайдың ана нұрсиланың ана қазақтар да өте көп қазір оқытып жатқан иә оқы бар ана айнұр тұрсынбаеваға 3,000 теңге төледі ана 28 ғажайып күн оқып ал түсініп ал соны миыңа былай құйып ал әне құралай 40 күн марафон жасап жатыр соны оқы деудің орнына әкел кредит төлеймін әкел көмір аламын әкел мына шатыр түсіп жатыр ей ол үйде басқа адам жоқ па еркек жоқ па деймін да неге өгіздің ана мама өзі өкіріп өгіз секілді өкіріп келе жатқанымен шамасы жоқ ана жақта ұлын қызын ұлдарын күйеуін мына жаққа тығып қояды да қызын давай кел бері кел мен сияқты сен де өгіз бол екеуміз бірге өгіз боламыз осы өмір себебі мына іштегі бәсеке ана абысынымнан қалып кеттім мынадан бүйтіп қалып кеттім енді ол қазақта өте көп нәрселер иә ойбай деп ана қызға жауапкершілікті артып бір күні қарасақ қызымыз үзіліп жатады неге қыздар мына жаман жолға жүріске түсіп кетеді ана жолымен жаңағы екі әйел алу үш әйел алу деген екі бас айран үш бас ойран деп одан кейін жаңағы бас екеу болмай мал екеу болмайды деген бір ақпараттарды айтқан кезде дайрегімде енді вообще қырғын болды
мені қарғаған, ұрысқан, сен не деген оңбағансың, мен мысалы біреудің екінші әйелімін, жетіскенімнен жүрген жоқпын, мен деген әп-әдемі бәйтеректей болып өсіп жатырмын, мен бүйтпесем сөйтпен, айналайындар, екеу аласыздар ма, бесеу аласыздар ма, мархабат ала беріңіздер. Мен бұл нәрсені айтқым келгені жас қыздарға. Жас қыздар бүлінбес екен. Өмірдің қандай да бір тағдырдың қиыншылығынан барып, өзінен жаңағы кезінде Балқадиша деген өлеңді білесіздер ғой. Жаңағы жігіттер деген тобы осы өлеңді айтады е. Осы жақында жаңа күйеуің 85-те ахау шалқадиша мысалы зарлаған өлең ғой былай қарасаң қазақтың әдемі өлеңі бірақ зарлаған өлең ғой 85-те 18-де қызды алып жатыр иә қазір сондай нәрселер өте көп өте өте шынымен 85-тегі 70-тегі сондай болып кетпесе екен деп армандаймын мен сол үшін қыздарға айтамын жас қыздарға жаңағындай арқасына не үшін қыздар мынандай жеңіл жүріске кетеді не үшін жаңағындай бір жаңағы шалдардың екінші үшінші ол жерде ешқандай жаңағы мүмкін махаббат та жоқ шығар сол үшін жас қыздарымыз бүлінбес екен иә қазірде миларына саналарына жаңағы бір әңгіме болса да айтсам екен жаңағы екі адам жаңа айран болып отырса екен екі бас береке болады деген секілді енді мен айтпағанда кім айтады міне биыл жасым 43-ке келеді мен секілді біреу алдында мысалы менің өмірімде біздің замандастарымыздың кезінде 2000-ші жылдарда сол 90-шы жылдарда осындай нәрселер шықса қайда қалдыңыздар әпкелер иә қазір мысалы айтқан әңгімеге каждый әңгімеге кірісіп дайректке енді неше түрлі жазады да маған иә бір нәрсе айтатын не определяйтесь егер сол сізге жаныңызға тиіп жатса значит ол сіздікі демек сізде что то өзіңіздің бір дұрыс емес нәрсеңіз егер сіз екінші әйел немесе үшінші әйел болып балықтай бұлқылдап балаларыңыз өсіп күйеуіңіз бірінші әйелінде екінші әйелінде жайғап жайғастырып өміріңіз кайф болып жатса сіз құралайды тыңдамайсыз да бар шығар дейсіз иә егер де сіз мені тыңдап отырсаңыз еще тыңдаған кезде ол сіздің жүрегіңізге әсер етсе значит что то не то значит бірдеңкеңіз дұрыс болмағаннан кейін сіз мені давите қайтадан дайректке ей не оттап отырсың сен тиіспе бізге біз күшті болып бақытты болып жатырмыз бақытты адам ешқашан өзін өзі бақытын мен бақыттымын деп барып біреуге бетін жұлмайды просто отыра береді жарайды бақыттымын өзің біл құралай деген секілді иә сондықтан не определяйтесь енді бүгін жаңағы где я мен куда я иду деген ол енді өте ауқымды тақырып ол вообще адамды жаңағы бүкіл ішкі анализдарын қопарып ішін шығарып береді сондықтан бүгінгі тақырып сіздерге прям өздеріңізге шығарма жазсаңыздар болады эссе жазыңыздар иә вообще кто я мен кіммін вообще кім болып жүрмін мына үйде отбасымда вообще дұрыс мамамын ба дұрыс маманмын ба я мачеха или вообще кіммін ана жолы мен бір сториста жазған болатынмын сұраққа жауап кезде иә сіз сіздің қызыңыз золушка ма жоқ принцесса ма деп соны кеше бір қыз жазыпты сұрақты ол кім сонда қалай мен қызымды қалай принцессаға ол қалай сонда мен қызым қайдан білемін деген секілді сұрақ иә сонда мен айтамын егер қызыңа күң сияқты қарасаң ол золушка егер қызыңа ханша сияқты қарасаң ол принцесса мына біз балаларды сыйламаймыз кәдімгідей қызымызды баламызды сыйламаймыз біздің сыйластық қай кезде басталады 18-ге бала толып 20-ға толып өзі бізге қайта жауап бере бастаған кезде иә баланы сыйлап үйрену керек бұл нәрсені енді басқа тақырып негізі бала тәрбиесі туралы иә просто сіздерге ой жаңағы келіп жатқан кезде айтып жатырмын баланы сыйлап үйрену керек иә бала жаңағындай тарс еткізіп басына оған сыймайтын шапкіні кигізіп ұрсып ұрсып далаға қуып жіберу деген просто сыйластықтың ең бірінші түрі иә немесе тағы да сондай сол енді сабағымыз уже бір сағаттай болыпты бүгінгі менің әдемі костюмім біздің құралай ханым шоурумында осының түрлі түрлі цветтері бар бағасы 17500 теңге түрлі размерлері бар қыздарыңызға көктемге кез келген пальтоның ішінен матасы да сондай ыңғайлы үйде де киіп жүруге жас қыздарға да мына мен сияқты біз өзіміз өзіміз қыз дейміз ғой жаңа подругаларымызды қыздар деп қоямыз уже кәдімгідей біз уже ана әйелміз негізі бірақ бізге де болады мына үйдің ішінде жаңағындай үй жинағанға да киюге болады немесе көшеге де киюге болады в общем мындай әдемі капюшоны бар хбшный сондай күшті иә одан кейін тағы да мен мына бетім туралы көп сұрайды бетің неге жылтырап тұрады деп бұл джемма джемма біздің магазинде бар бағасы екі осы сет 42 мың теңге тұрады үш төрт айға жетеді мына біреусі гель біреусі мынандай спрей
бетке енді бет күтіміне супер. Әжімді кетіреді және мына қарадақтарды кетіреді. Менің алты баладан кейінгі мына екі қабат кезде шығатын бүкіл қарадақтардан кейінгі мені ең бірінші осы қанша косметологқа бардым, даже бетімді бетіп тұрып, түлетіп тұрып баяғыда естеріңізде болса бір күйдіргенім де бар бір косметологтың. Осы джемма кетірді, бетімді ағартты және мына бетке прямо андай как су секілді ғой, ылғалдылықты көп береді. Сондықтан енді менде қазір осы джемма деген косметик. Қалай күтесіз? Кешегі сұрақтарда өте көп екен. Осы джеммамен күтем бетімді. Күніне жаңа 2 рет, 3 рет себем және кешке жатарда мына мен маска қалдырып бетіме жағып тастаймын. Сол енді жарнамасыз болмайды. Я кушать хочется всегда. Любовь приходит и уходит. Сіздердің бәріңіз жақсы көрем. Но кушать тоже хочется, я. Так что ренжімеңіздер енді. Өмір сол, өмір. Это жизнь. Это жизнь. Бүгінгі тапсырма сіздерге. Бүгінгі тапсырма сіздерге. Где я? Ой, кто я? Мен кіммін? Кто я деген сұраққа прям кейбір ана біреу Джеки Чанның киносы бар ғой, сол кезде кто я дегенде адамдар деген жаңа Джеки Чан мұя айналып кетеді де, памятьін потеряды да, кто я деп білмей жүреді ғой. Біздің көп адамдар ол кино бекер шығармаған. Ол киноны көрмесеңіздер қайттан көріңіздер. Бүгін Google-ға жазып YouTube-та да бар ғой деймін, кто я деген қойыңыздар да. Мына біз сөйтіп ессіз, есіміз кетіп қалған, өзіміздің кім екенімізді білмей жүрген кішкентай бір адасып жүрген адам сияқтымыз. Мы просто память потеряли. Кім екенімізді білмейміз да. Сондықтан нақты өзіңізге прям кім екеніңізді мына дәптерді екіге бөліңіз да, бір шетіне қазір кім болып жүргеніңізді, а болашақта сіздің нағыз роліңіз, негізгі сіздің роліңіз, сіз дұрыс мамасыз ба, дұрыс қызсыз ба, дұрыс немересіз ба, дұрыс әйелсіз ба, бәрін дұрыстап мен кіммен ары қарай жаңағы отношениямды, қарым қатынасымды қалай түзеймін деген сұраққа прям шығарма жазыңыз. Прям өзіңізге анализ жасап өзіңізді өзіңіз жұмысыңызбен істеңіз. Ал енді осы дәптердің ішіндегі дұғаларды мен күнделікті айтып отырамын. Миларыңызға отыру керек, кәдімгідей тілек тілеу керек. Бағана айттым ғой, мамаңызға жаныңыз ашып тұр ма, бауырыңызға жаныңыз ашып тұр ма, қолдан келетін түк жоқ па, жандай өзіміздің миымыздағы екі сызығымызбен шапқылап барып біреудің проблемасын шешпейміз. Тек қана Алладан дұға тілейміз. Я Аллам, өз іліміңнен қайыр тілеймін, өз құдіретіңнен қуат тілеймін, өзіңнің шексіз шапағатыңнан мейірім тілеймін. Өйткені өзің бар ілімді игергенсің, ал мен болсам игермегенмін. Өзіңнің ілімің ғайыптарды орап алады, яғни құпиялардың білгірісің. Аллам, жалған фани мағынасымен рухани жихаттан әрі жақсылықтарға бағытталған менің осы ісім өз іліміне сай болса, онда менің осындай шешімге келгенімді оңайға түсір, әрі ақырына жеткізуіме қуат бер. Ал егер жалған фани мағынасымен рухани жихаттан әрі жақсылықтарға бағытталған менің осы ісім өз іліміне зиянды болса, онда одан бас тартуға жол көрсет. Қай жерде болмасын жақсы істер істеуіме және одан ләззат татуыма қуат бер Аллам. Әмин. Бұл адамның қажет сұрау дұғасы. Адамның истихфар деген дұға. Арабшасы да бар. Егер керек десеңіздер, мен бүгін дұғаларды, сүрелерді сторисыма қояйын. Көп адамдар сұрап жатыр, негізі қояйын. Сосын бұл адам бір екі ойлы болып тұрған кезде өмірлік қандай да бір дилемма түсін. Менің өзіме де адамдар осы соңғы кездерде сенің айтқаның дұрыс емес, сен деген шайтансың, сен деген оңбаған әйелсің. Шынымен ойлап қалдым, мә мен шайтанмын ба, мә мен шынымен елдерді адастырып жүрмін ба, ойбай мен не істеп жүрмін деп. Сол кезде мен әрдайым ақылымды және миымдағы екі сызығымды қоспаймын. Мен тек қана осы сүрелерді аузым кепкенше, иә, жылап еңіреп тұрып оқып айтамын. Жаңа мен жатқа білемін да бұл сүрелерді, мынаның ішінде не жаздым жатқа. Я Аллам, өз ілімінен қайыр тілеймін. Егер де менің осы жасап жатқан ісім саған немесе басқаларға зиян болса, онда одан бас тартуға жол көрсет. Ішімнен айтамын, осы инстаграмды жауып тастап тыныш өмір сүруіме, дұрыс өмір сүруіме көмек бере көр. Ал егер де ол пайдалы болса, жаңағы сүрелердің ішінде, иә, сізде де мысалы, мысалы осы жұмысқа шықсам ба екен, осы жұмыстан кетсем ба екен, немесе күйеуге шықсам ба екен, немесе үйімді сатсам ба екен, сатпасам, екі ойлы болып тұрасыз ғой, білмейсіз. Шешімді қабылдаудың өзі қиын да адамға. Дұрыс шешім, кетең шатасып кетем ба екен деген кезде, я Аллам, өзіңнің іліміңнен қайыр тілеймін. Өзің көрсетші, бүкіл жауапкершілікті вообще Құдайға тапсырып тастап. Жаңа Скарлетт О'Хара айтады ғой, я об этом подумаю завтра деп. Түнде жатқан кезде просто осыны оқимын да, шын жүрегіммен, шын тілегіммен, я Аллам, өзің көрсетші жолыңды. Сол кезде өзі дұрыс шешімдер, өзінен өзі мына инсайттар дейді ғой, тарс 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 миға өзі келеді. Сондай адамдар кездеседі, дұрыс әңгімелерді ести бастайсың, иә, өзіңнің бір дұрыстығыңды және дұрыс шешім қабылдап бастайсың.
Сол үшін бізде айналадан әсер ететін күштер өте көп, айналадан әсер ететін адамдар өте көп. Жаңа айттым ғой, рольдермен чатасып, жаңа Джеки Шан сияқты өзінің кім екенін білмей жүрген, даже ол сенің туған мамаң, ол сенің туған әпкең болса да, сенің өміріңе кіріп кетіп, немесе сенің жа досың, құрбың арқаңнан найза тығып, неше түрлі енді өмірде болмайтын нәрсе өте енді болып жатқан нәрсе өте көп. Енді бұл психология мен ішкі дінің мықты болса, оған төтеп беруге болады. Өзіңнің рөліңді дұрыс ойнай алсаң, өзіңнің дұрыстығыңды адамдарға дәлелдей алсаң, өзіңнің өміріңді дұрыс сүре алсаң, сен әрдайым дұрыс шешім қабылдауға жаңағыдай Құдай өз жолын береді. Сондықтан шартаспаймыз, қиналмаймыз, біреулерге ренжімейміз, біреулердің барып өмірін қазбаймыз, өзімізді. Өзім сол кезде ақша да келеді, сол кезде махаббат та келеді, сол кезде байлық та келеді, сол кезде балалар да келеді. Кеше мен айтқан болатынмын, ата-ана туралы сұрақ қойды. Ата-анасын бақпай жүрген, видимо, өз бір жанашып жүрген бауыр, өзінің бауырын айтты ғой деймін, жаңағы әке-шешесін бақпаған адамға, әкеңнен аттап кетсең, күйеуіңе не балаңа сүрінесің, шешеңнен аттап кетсең, өзіңнің қыздарыңа сүрінесің. Иә, сол секілді жаңағыдай басқалардың өмірін қасып кетсең, өзіңнің балаңа келіп сүрінесің. Ең бір адамның жанын қинайтын нәрсе бұл баласымен сынаған кезде. Сондықтан жаңағыдай біреулерді аттап, біреулердің төбесіне шығып алып, біреулердің төбесін ойып, иә, миын алып қасықтап жеп, ол нәрсе енді біздің өзі қазір қоғамда сол нәрсе көп болып кетті. Сондықтан ол нәрсені кішкене алып тастап, өзіңнің миыңа, иә, өзіңнің миыңа ми қоюға, өзіңнің ой ойлап бастауға. Немесе тағы кеше сұрақтар өте көп, мен кеше прямой эфирде стористе сұрақтар қойдым ғой, соны не үшін осы жерде жауап беру үшін, сол жерде жазып қойыпты. Күні бойы абысыныммен ұрысып жүремін миымда, дейді, иә, күні бойы. Мына дұғаларды не үшін бердім? Ол ұрыс деген нәрсе ешқандай ұрыс соғыс болған елде экономикасы дамыған емес, артқа кеткен. Ең бірінші ақшаны ойлаңыздар. Егер де миыңыз тоқтамай жатса, мына ұрыстан соғыс құсы келіп осы барып жаңағы күйеуіңіздің любовницасын бетін жыртуға, немесе жаңағы абысыныңыздың барып төбесінен тоқылдатып ұрғыңыз келіп бара жатса, іштей ойлаңыз, кез келген сіздің ұрысыңыз, кез келген негативті ойыңыз, қарғысыңыз немесе бірінші ақшаның потогын жауып тастайды. Бірінші қарызға кіресіз. Қарыздың көптілігі, кредиттің көптілігі, күнәнің көптігінен, ұрыстың көптігінен. Ұрысты азайтсаңыз, прям мына махаббат пен мейірімділікті өмірге көбейтсеңіз, сол кезде мына нәсіптің, берекенің жолы ашылады. Это уже проверено. Қыздар, менің өмірім, қыздар, жігіттер, менің өмірім, мен әрдайым осылай эксперименттер жасаймын. Неге менің ақшам? Кейде мысалы ақшам азайып кетсе ойлаймын, мә, кіммен ұрысып бастадым, кімнің мазы, миын барып шұқып жеп жүрмін қасықтап, деп. Сол кезде ақша азайып кетеді. Ақшаға адамның миы өте қатты жұмыс істейді. Адам біреуге ақша берсе өмір ұмытпайды, керісінше ақшаны алған кезде адам ұмытып қалады. Сол үшін жаңа ақша туралы айтсаңыз, миыңыз тоқтайды. Ей, тоқта, ұрыспа, деп. Басқа айтатын нәрсе өте көп, оны шариғатта да айтып жатыр, оны уағыздап ұстаздар бәрі айтып жатыр, бірақ ол миға кірмейді. Себебі мына ми деген қатып қалған механизм. Өзі жаңағы мына жаман нәрселер өзі тәтті келеді ғой, иә, мысалы тәтті жеме, қант жеме, семіріп кетесің десең де жегің келе береді да, ананы прям қазды маймен деп тұрып, жаңағы тортты кешке қарай бір бестің шайында бір отырып есіңді жинасаң уже үшінші тортты жеп жатасың, иә. Сол секілді жаман нәрсенің өзі де миға сондай бір, білмеймін неге екенін, Құдай сөйтіп жаратқан, иә, біздің табиғатымыз сондай ма, бір жаман нәрсеге біз бүйтіп қазылып алғанды жақсы көреміз да, прям саналы түрде өзіңе точка қойып, иә. Содан кейін менің сабақтарыма, енді бұны айтпаса болмайды қыздар, бір сағат болып кетті, сонда тыңдаңыздаршы. Менің сабағыма қатысқан қыздар дайректе, астапыралла, сіз дұрыс айтасыз, менің абысыным қызғаншақ. Кешегі сіз айтқан 8 күндегі бүкіл жаңағы мінездің, әдеттің бәрі менің абысымда бар. Білдім мен бәрін. Қыздар, басқаға психоанализ жасамаймыз. Басқалар не істеп жатыр, айттым ғой, шешініп көшеде дырылдап абысыныңыз шауып жүрсе де, үйде отырып тек қана ол кісіге дұға оқисыз. Сонда біз жаңағы біреуді көргенде өте қатты, или бүйтеді, менің күйеуім, мен білдім, менің күйеуім осындай, точно менің күйеуім қызғаншақ, содан мен бала тумай жүрмін, болды. Бір нәрсе естілді ма, всегда айналаға ұрып тастаймыз ғой. Мына естілген ақпаратты к себе, өзіңізге примеряйте. Бірінші өзіңіз киіп көріңіз, мә, мен қай жерімде бар екен. Содан кейін барып айналаға өлшейсіз. Бірінші өзіңізді көріңізші. Біздікілер деген ойбай, мә, мен енем сондай, точно мен енем жалқау, мен білем, мен енем сөйткен дұрыс баласын тәрбиелемеген, мен қазір мен соны жеп отырмын. Осындай жаңағы айналаға кигізіп тастаймыз да бүкіл жаңағы нелерді, ярлықтардың бәрін, анаған да мынаған да, иә, өзіңізге кигізіңіз, өзіңізге іліп алыңызшы. Ана ярлық деген
мына киім сатқан кезде мынандай ценасы жазылып тұрады ғой, белгі сондай ғой, соны өзіңізге қызғаншақ деп жазып қойыңыз өзіңізге, прям ойша ішіңізге, мен қызғаншақпын, и соны примерять етіп жүріңіз. Ана қасыңызда біреу отырған кезде прям, мә, мына жерім көрініп тұр ғой менің деп, иә, ақырындап прям для себя өзіңіз пример, мә, мен шынымен қызғаншақпын ба, немесе жалқау, маубас, иә, өзіңізге. Сосын бірақ оны шешіп лақтырып тастаңыз, аттасын осы, надоел осы 40 күн марафонда осы бір күшті болып тұрып, жаңағы тазарып, жаңарып, жасарып, әдеміленіп, осы құралай сияқты бәрін сықитып қоймасам деп өзіңізге прям ана ярлықтарды бірінші өзіңізге киіңіз, соне фуп прям лақтырыңыз, иә, немесе соны жазып алып тұрып өртеп күлін унитазға ағызып, ертең күн жылынса мартта мына эфирлердің аяқ жағын ана бәйтеректің жанында таңғы эфирлерде жаттығулармен жасайтын боламыз, иә, техникалармен. Сол кезде вообще ол мына дене, қазір сіздер енді төсекте жатып бір көздеріңізді ашып тыңдап отырсыздар ғой, ол кезде тіпті керемет болады. Ол кезде жетіде бастаймыз жаңағы намаздың уақыты да ерте, былай жыл күн ашылатын болады. Сондықтан ол табиғатта жасаған, табиғатта жаңағы өзіңді жаттықтырған, ол вообще керемет. Негізі әлі ұйықтап жүрсеңіздер ұйықтай беріңіздер, бірақ түстен кейін міндетті түрде тыңдап оқып, мына бүгін тазалық туралы жазып жатырмын, әрбір нәрсе андай өзіңнің кіріңді тазалағаннан, мына карманы, кеше мен құстар туралы айтсам, карманы қалай тазалаймыз деген адамдар кеткен ғой, иә. Негізі мен әрбір ілімнен мен бір ведай болып кеткен жоқпын, немесе мен бір жаңағы тағы да бірдеңке крестьян болып кеткен жоқпын, бірақ олардың бір ақпараттары естіп қалсам, өзіме сол ұнап қалса, мен миымды жаңағы өзгертуге, ол миым соған сеніп тұрса, мен всегда энергияны ала беремін, иә, сол сабақты сол жақтан аламын да. Сонда мына карманы тазалту деген ол үйді тазалту ғой, әйел адамның жұмысы. Ал ер адамның жұмысы ол әйеліне ақша беру. Вообще күшті. Өзім солай. Сосын негізі мына феншуй деген нәрсені мен бұрын көп айттым, иә, енді оның қай жерін жасырайын уже. Бар семинарға барған қыздар да біледі, иә, маған неше түрін қазір қосып жатыр, ананы айтты, мынаны айтты. Мен айтамын да, феншуй бұрал, сосын нет, тағы да тағы бірдеңкені бұрал, мынау мантру не бұрал, или там тағы басқа бірдеңкелерді қосып айтады маған, жаңағы бір секталарды, это не бұрала, жаңағы берлин бұрал деп, жаңағы баяғы хан айтады ғой, сол сияқты берлин бұрал, москву бұрал, жаңағы бірдеңке не бұрал деген секілді. Енді сол феншуйдың маған ұнаған нәрсесі, не үшін мен оны алдым, не үшін мен оны семинарларымда айттым, тазалық. Прям енді тазалық, мына егер де кредитқа толып кеттің ба, бүкіл кухняңдағы шкаф, тесік, месік, даже бар ғой мына вилкалардың мынандай жеріне дейін жуып тастайтынмын ғой баяғыда, бүйтіп щеткамен ананың ішінде бір кредиттің мынандай, ой, мына қара, мына қыздар жуған ғой кеше, мынандай бір жұмыртқаның бірдеңкелері бүйтіп қалқасы, соның бәрін жуып тазалап, люстра бәрі, мына ошақ, әйелдің ошағы таза болған кезде қарыз деген нәрсе жоқ болады. Әйел асын, бізде қазақ арамдық пен адалдықты бөлген. Мысалы американдықтар кір жуып отқан тазигіне нан илей салуы мүмкін, американдықтардың басқа ұлттардың көбісінде, иә, мына бізде адал ас арам деп бөлінеді. Мысалы кір жуатын нәрсеге біз никогда кухняға кіргізбейміз, себеп сол адалдықты білгенбіз, иә. Сондықтан мен қазақша феншуй деп те бүгін жазып қойдым, егер де ара қатынас нашар болып тұрса, спальняңды жуып тазалап, сосын барлық нәрсені шығарып, иә, мен алдында бір техниканы айтқан болатын, үйден 21 күн бойы 28 затты алып тастау керек, ол деген мусорға лақтыру керек. Бұл бұрындары бар, иә, мен негізі көп сөйлеп кеттім, сонда да айта берейін. Қоқыс кетті, табыс келді, ақша келмей жатыр ма, үйдегі 28 зат, ол деген жаңағы бір квитанция, ол бір баяғы балалардың жазған математика толып кеткен дәптері, біреуге бермейсің. Көбісі ойлайды жаңағы сынық кесені, бірдеңкелерді, киімдерді жинап жаңағы ауылға отправлять етемін, жаңағы ауылдағы сіңірлерім кие салады, ол басқа, ол қайырымдылық, ол өзіңнің кимеген киіміңді біреуге беруден. Бұл жерде табыс келтіру үшін үйдегі керек емес затты, мына аураны, энергетиканы тазалау, мына баспананы тазалау, иә, үйден 28 зат тауып аласыз. Мысалы оқымайтын кітабыңыздың бәрін жинайсыз да макулатураға мектепке өткізіп тастайсыз, немесе жаңағындай үйден, например, сынық бірдеңке қоқысқа тастайтын, жүгіріп барасыз да қоқысқа. 21 күн бойы мен басында ойлайтынмын, 21 күн күні үйдің бәрін лақтырып лақтырып, құдай, мына үйде дым қалмайтын шығар деп, иә, сөйтсем шыға береді екен, мә, бірдеңкенің крышкасы, бірдеңкенің бірдеңкесі, бір банка керек емес, слянка балконның ішінде, боже, чего только нет. Бірақ осы жерде абайлаймыз, құралай ана 21 күн 28 затты лақтырып тастайды деп жаңағы енеңізді затымен қосып лақтырып тастап жүрмеңіз, бұл жерде өте опасно. Егер де енеңізбен тұрсаңыз, өз бөлмеңізді ғана, ол кісінің жаңағы семейный реликвиясы бар, ол кісінің жаңағы әкесінің көзі, папасының сөзі, мамасының тігіп берген құрақ көрпесі, абайлаңыздар, бұл жерде ана бірдеңкені жаңартамын деп
керісінше жаңағыдай жамандыққа әкеліп кетпеңіз иә. Өзіңіздің бөлмеңізден табылады. Түрлі мусорды біз жинай береміз ғой. Сондықтан прям өзіңіз апарасыз. Жаңа күйеуіңізге мусор шығара сал демейсіз. Өзіңіз барасыз да, қоқыс кетті, табыс келді деп. Супер. Мә, сол күн ақша келеді ғой. Қалай өзің таң қаласың 28 күн бойы? Жаңа өзің сол эффектте жүрсің. Как раз бізде 31 күн қалды. Қалған 31 күнде күнделікті 21 зат. Прям санап жүріп жаңағы. Қаламсап мынандай сиясы бітіп қалған ручка. Бірденкенің крышкасы, бірденкенің сынған бірденкесі, біреудің сынған ойыншығы, который мусорға прям фу кеткізіп лақтыратын. Пакеттер жаңағы түкке керек емес. Әйтеуір бір нәрселер жаңағы. Нәскидің бір пары, бірақ кейін тауып алсаңыз өкінесіз, екінші пары. Сондай-сондай нәрселерді кәдімгідей алып, фу кеткізіп бәрін мусорға лақтырып, қоқыс кетті, табыс келді, иә. Енді аффирмация. Бүгін енді рольдер бойынша негізі менде көбінесе келіншектер отырады. Сондықтан бүгінгі тапсырма мен бұны аффирмацияны ашып та айтпай қойын. Сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Иә, менің өте қатты жақсы көретінім, менде де жан жерде неде жазып тұр. Магнитиктер бар, бізде ана менің холодильнигімді қараңыздар. Сол жерде магнитиктерде жаңағындай сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Бізде сатылады осындай магнитиктер, алсаңыздар болады. Прям холодильникті ашқан сайын анау сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Өзіңнің кім екеніңді, мына жерде мен кіммін деген сұраққа өзің күнделікті жауап беріп отырасың. Ал енді нені ұмыттық? Енді тілек тілейміз. Енді Алладан тілек тілейміз, иә. Я Аллам. Я Аллам. Біліп істеген, білмей істеген, пендешілікпен істеген күнәрімізді кешіре көр. Жүректерімізге имандылық құйып, бізді тура жолға сала көр. Бүгінгі басталып жатқан жаңа аптамызды берекелі, мерекелі қыла көр. Кәсіптерімізді нәсіпті қыла көр. Я Аллам, осы жерде сауда істеп жүрген адамдардың саудаларын қыздырып, қарыздарын жауып, ешкімге алақан жайдырма Аллам. Я Аллам, шебер Аллам. Я Аллам, менің позорымды шашпай осы марафонға қатысып жатқан қыздардың өмірлеріне, жігіттердің өмірлеріне береке мен байлықты, бақытты, мерекені бере көр. Я Аллам, бір өзіңнен сұраймын. Тәңірім, осы құралайдың аузынан естіген сөздер арқылы өмірімді өзгерттік деп өмірлерін өзгертіп жіберші жақсы жаққа. Аллам ай, мен позорымды шашпашы Аллам деп. Бүгін настроением күшті болып тұр, тілекті келді. Кейде Құдаймен өзі сөйлесем, Құдай ай, позорымды шашпай осы мен кошелегімді сатып алған адамның байлығын көбейтші Аллам, кредитін жауып, мен ертең мені ұрыспай қуанып, бақытты болып осы құралайдың кошелегін әмиянын сатып алып, өмірім ғажапқа толып кетті деп Аллам сөйтіп тұрып, жүрегім дірілдеп тұрып тілеймін ғой. Немесе жаңағы орамалдарымды сатқан кезде, я Аллам, осы орамалдарымды тағып, қыздардың бастары орамалды болып, Аллам ай, осы орамалдарымнан өмірлеріне бір бақ береке, ана бақыты, әйел бақыты келсе екен, Құдайым ай, Құдай, только не позорь меня, пожалуйста, деп сөйтіп тілеймін ғой. Аллам ай деп, сол тілегім қабыл болып кете ме? Адамдар шынымен көптен хат жазады. Одан кейін жаңағы шын көңілім түссе, шын жақсы көрсем адам, өзімде таңғаламын. Мысалы периодты түрде менің жаныма, айналама адамдар келіп жатады. Сразу ұлты болып жатады, қызды болып жатады, үйлі болып жатады. Бір мен бір генератор сияқтымын, өзім сөйтіп ойлаймын. Байлықтың, махаббаттың, берекенің, жаңағы аналық махаббаттың жаңағы бір энергиясын тарататын. Сондықтан менің жанымда жүріңіздер. Өзімді бір керемет әулие деп отқан жоқпын, бірақ шынымен сол энергия менде бар. Бір Алланың қасиеті ол. Сондықтан менімен бірге отырған мына 4000 адамға сондай бақ келсе екен, байлық келсе екен, отбасыларына береке келсе екен, тыныштық келсе екен, ақиқат келсе екен. Алла тағалам осы менің сөздерімді дуалы қылып аузымды, тілегімді қабыл еткізіп, ана бақытын, әйел бақытын бере көр. Ұл сұрағанына ұл бере көр, қыз сұрағанына қыз бере көр. Я Аллам, шаңырақ сұрағандарын баспаналы қыла көр. Әр қазақты баспаналы қылып, Аллам берекесін, бақытын, мейірімділігін құя көр. Ұлдарымызды, ұлағатты саналы қыла көр. Я Аллам, қыздарымызды қылықты қыла көр. Елімізді аман, жұртымызды тыныш қыла көр. Я Аллам, халықты басқарып отырған азаматтардың жүректеріне имандылық құйып, халыққа деген сүйіспеншілік құйып, қазақ елін жаңартып, жақсартып, байытып, гүлдетіп жіберші Аллам. Осыны сұраймын сенен. Осы жерде қол жайып отырған адамдардың барлығы сенен сол нәрсені сұрайды. Мына тұмау, сұмау, вирустың бәрін алып тастап, елімізге бір жақсылығыңды, байлығыңды, берекеңді бере көрші. От апатынан, су апатынан, жамандықтың бәрінен Аллам бір өзің сақтай көр бізді. Әумин, Аллаху акбар. Осы аналық жүрегіммен, аналық мейіріммен, таңғы тілегіммен бүгінгі жаңа апталарыңызға сәттілік тілеймін. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, әлем сізбен әдемі болсын. Бәріңізді жақсы көрем, сіздер де айналаңызды жақсы көріп, нұрыңызды шашып, шапқылап, шауып, жұмысыңызды екесе, ішіңізге бір үш әйел кіріп кеткендей, ішіңізде бір
4-5 еркектің күші бар да жаңағы машиналарға айтып жатты ғой 500 аттың күші бар деп. Сондықтан ішіңізде бір 5 әйелдің күші бардай сондай бір керемет бүгін өміріңізді жақсылыққа толтырыңыздар. Ал мен 9:30-да бір кісіге барайын деп едім, әуелі уже уақыт болып жатыр. Сау.